Барлығыңызға сәлем. Бүгін сіздерге құрманың пайдасы туралы айтатын боламын. Құрма тек дәмді жеміс қана емес, ол адам денсаулығына өте пайдалы. Бүгін сіз құрманың біз білмейтін 10 пайдасы туралы білетін боласыз. Мидың жұмысын жақсартады. Құрма құрамындағы табиғи қант мидың белсенділігін арттырып, есте сақтау қабілетін жақсартады. Және де тәбетті реттейді. Құрма асқазанды тез тойдырып, артық тамақтанудың алдын алады. Қан аздықтың алдын алады. Құрамындағы темір қан аздықтың алдын алады. Гемоглобинді көтереді. Көздің көру қабілетін жақсартады. А дәруміне бай құрма көру қабілетіне әсер етеді. Және де сүйектерге де пайдасы бар. Кальций мен магнийге бай құрма сүйектерді нығайтады. Жүрек саулығын жақсартады. Құрма жүрекке пайдалы, қан қысымын тұрақтандырады. Және де стрессті азайтады. В6 дәрумені жүйке жүйесіне оң әсер етеді, көңіл күйді жақсартады. Және де ас қорытуға да пайдасы көп. Құрма асқазанға пайдалы, іш қатудың алдын алады. Және де иммунитетті күшейтеді. Оксиданттарға бай құрма ағзаны зиянды заттардан қорғайды. Табиғи энергия көзі. Құрма жылдам қуат беретін табиғи өнім. Күн сайын бірнеше құрма жеп, денсаулығыңызды нығайтыңыз. Табиғи өнімдердің пайдасын дұрыс пайдалану өз қолыңызда. Және де арнама жазыла кетуді ұмытпаңыз.